Қазақпын, мен қазақпын, әкем қазақ. Бұршақтатып жыр жаздым, қайтем аздап. Кей кезде өз ұлтымнан ұяламын, мен қазақ емеспін деп айта жаздап. Дүйім елге айқайлап мен жоқ дер едім. Мен мына отаныма өкпеледім. Мен мына отанымды шексіз сүйем, бірақ мен адамдарын жек көрем. Мейлі қазақ, мендегі толыққаным. Жолықпаған сен маған, жолықпаған. Құдайым өзің сақта, 91-нан түсініксіз жыныстарың мен ұқпадым. Еркек пе, ұрғашы ма түсінбедім. Шешіндірмей ұқпайсың мүсіндерін. Анашым жалынам оят мені, мен сірә бір түрлі түсімдемін. Түсімдемін бұлттарға алыстаған, жұлдыздарға қол созу алыс маған. Қазақ болып тудым тек бұл емес, тағы да бір зат үшін намыстанам. Намыстанам бірін бірі бөлгенімде, имансыз адамдарды көргенімде. Орыспын деп айтқым келеді, шараналар қоқыстың арасында өлгенінде. Шетелге еліктеп саналары, иманнан алыстауда аралары. Міне сондай малғұндар жауыздықпен көліктен лақтыратын шарананы артына бұрылмайды қынжылып сәл.